Баршаңызға салам алейкум, есімім Айжан, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге өте жұмсақ, әрі тез дайындалатын дәмді котлет пісірамыз. Ол үшін бізге 1/2 кг фарш, көкөністер, 1 дана жұмыртқа, тұз, және де паприка қажет. Ең алдымен көкөністерімізді мясорубкадан жақсылап өткізіп аламыз. Кезекпен бәрін қосып, жақсылап араластырамыз. Көкөніс өз қалауларыңыз бойынша таңдауға болады, және де паприканың орнына қара бұрыш қоссаңыздар болады. Бұл жерде мен сиырдың етін таңдадым, сіздер кез келген еттен істесеңіздер болады. Тауықтың етінен де, қойдың етінен де өте жұмсақ шығады. Және де майға қуырып та жасауға болады бұл котлетті. Қоспаларын жақсылап араластырып, 5 минутқа тындырып қоямыз. Сол арада ыдысты дайындап, пергаментный бумага төсейміз, және де барлығын домалақтап, жақсылап тізіп шығамыз. Қалауларыңыз бойынша соус құйып дайындауыңызға болады. Мен қаймақ қосылған соусты таңдадым, рецептін астында сілтемеде жазып кетемін. Міне осылайша котлетімізді жақсылап домалақтап тізіп шығамыз. Кейін 200 градуста 30 минутқа духовкаға қоямыз. Котлет дайын болғаннан кейін кез келген гарнир қосып қасына әрлесеңіздер болады. Менің каналым сіздерге ұнаса, лайк басып, подписка жасауды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған мен Айжан, назарларыңызға рахмет.